болса, бүгінгі кешіміздің салтанатын кіргізетін бітіруші түректер шеруін бастауға рұқсат етіңіздер. Сіздердің қошеметтеріңізбен алдарыңызда шеруді бастап келе жатқан берекелі білім ордасындағы ең ірі факультеттердің бірі инженерлік факультеті. Қошеметтеріңіз. 1934 жылы құрылған бұл факультеттің тарихы тереңде жатыр. Қазіргі таңда факультет 13 мамандық бойынша бакалавр, 12 мамандық бойынша магистр, 2 мамандық бойынша PhD докторларын дайындайды. Биыл факультетті 211 студент бітіргелі отыр. Оның ішінде 33 студент ерекше нұсқадағы дипломға тәмамдады. Факультет мақтаныштары Қазақстан Республикасы президент стипендиясының иегерлері Жұмағұлова Сая, Қамалов Нұрғали, Сүлейменова Ұлжан, Джон Дир техникасы тақырыбы бойынша ең үздік студенттік жұмыс конкурсының жеңімпазы осы зауытқа іс тәжірибеден өтуге жолдама ұтып алған Алпысбаев Ерасыл. Инженерлік факультетті қарсы алыңыздар. Қошеметтеріңіз. Сонау 1929 жылы құрылған ветеринария факультеті жалғастырады. Факультеттің ветеринариялық медицина және ветеринариялық санитария бағдарламалары Аквин Германия агенттігінде халықаралық аккредиттеуден өткендіктен факультет түлектерінің дипломдары әлемнің кез келген еліне жарамды. Факультет студенттері университет мақтаныштары. Әрине, олар президенттің стипендиясы. Айырбек қызы жарық жұлдыз. Алматы қалалық жыл студенті 2016 конкурсының жеңімпазы Күлбаева Айгерім. Қошеметтеріңіз. Ресурстар және фитосанитария факультеті. Қарсы алыңыздар. Факультетте 5 мамандық бойынша 165 бакалавр, 30 магистрат тамамдады. Оның ішінде үздік оқыған 44 студент үздік дипломға ие болды. Факультетте белсенді оқуда озат студенттер өте көп. Іс-шараларды ұйымдастырушы, өнерлі студенттер және факультеттің спорт командаларының капитандары Дүйсен Жалғас пен Айтжан Ақеділ. Қарсы алыңыздар! Бітірушілердің салтанатты шеруін гидротехника, мелиорация және бизнес факультеті жалғастырады. Факультет 11 мамандық бойынша бакалавр, 10 мамандық бойынша магистр, 2 мамандық бойынша PhD докторларын дайындайды. Биылғы бітіруші түлектер арасында университет мақтанышына айналғандар өте көп. Олар Үмбетов Шыңғыс, су ресурстары және суды пайдалану мамандығының түлегі. Жуырда ғана Франциядағы Лорен Нанси атындағы университетке магистратура грантын жеңіп алды. Қожахметова Анель. Бұл түлегіміз биыл Германия Федерациясындағы Дрезден университетіне магистратураға қабылданды. Тұңғатар Дана және Ачеева Ғалия халықаралық фәндік олимпиаданың бірінші орын егерлері. Палмағанбетов Абылайхан университеттің зиялы қазақ дебат клубының жетекшісі. Республикалық сайыстардың жеңімпазы. Ақбарова Құндызай, 9 құмалақтан спорт шеңберіне үміткер, университет командасының бас ойыншысы, республикалық дәрежедегі ойыншы, және тағы басқалар. Қошеметтеріңіз! Бәрекелді, келесі түлектеріміз технология және биоресурстар факультеті. Университетте ең алғаш ашылған факультеттің бірі. Қошеметтерін қарсы алайық! Еліміздің аграрлық сектор үшін күні бүгінге дейін 16 мыңға жуық маман дайындады. Биылғы оқу жылында факультетте 136 бакалавр,
83 магистрант, оның ішінде 37 студент үздік дипломмен тамамдады. Факультет студенттері университет көлеміндегі мәдени бұқаралық шараларға белсене қатысып келеді. Олар шет тілдерін еркін меңгерген, оқу озаттары, түрлі ғылым жобаларының жетекшісі. Ұшақсыз ұшу аппараттары көмегімен жерлерді дистанциялыққа зондтау, бақылау, мәлімет жинаумен айналысатын республикадағы Тұңғыш Fly Works компаниясының директоры Душниязова Диана. Бұл ансамблінде 4 жыл бойы өнер көрсеткен Ерсалиева, Ұшат пен Теңіз Шырын. Өзді жалғастыратын сонау 1930 жылы құрылған агробиология факультеті. Агробиология факультетінде 4 мамандық бойынша кадрлар дайындайды. 2016-2017 оқу жылы факультетте 124 бакалавр, 36 магистр аяқтаға отыр. Үздік дипломмен бітірген түлектеріміздің саны 31. Факультет студенттері ғылым, білімде, мәдени, тәрбиелік іс-шараларда белсенділік танытып келеді. Атап айтсақ, Омарқұлова Алтынай, факультетіміздің студенттік деканы, президенттік шәкіртақы иегері Сәйкенов Роман, президенттік шәкіртақы иегері Erasmus Mundus бағдарламасы бойынша Словакия мемлекетінде бірінші семестр бойы үздік оқып келген үздік студент Жексенбі Бақытжан. Толыбай Олданай, президенттік шәкіртақы иегерлері, бітірушілерімізді ыстық ықыласпен қарсы алайық. Шырыны ақтайтындар, магистратураның білім бағдарламалары бойынша тілектеріміз. Қарсы алайық! Университетте магистратураның 39 мамандығы және докторантураның 16 мамандығы бойынша ғылыми кадрлар дайындалады. Оқу орнымызда жыл сайын халықаралық жазғы магистрлік мектеп ұйымдастырылады. Жуырда өткен ISIS 2017 магистрлік мектебінің жұмысына Ресей, Литва, Франция, Германия, Словакия, Белоруссия елдерінен танылған ғалымдар мен магистранттар қатысты. Бүгінгі жылы 35 мамандық бойынша 319 магистрант, оның ішінде 20 аудандық азамат магистратураны тамамдады. Добрый день, дорогие выпускники и преподаватели, уважаемые родители и гости! Мы рады приветствовать всех вас в этот знаменательный и торжественный день, день вручения дипломов об окончании Казахского национального аграрного университета, лидера аграрного образования и науки Республики Казахстан. Современный Казахстан – это молодое независимое государство с богатой историей и, несомненно, блестящим будущим. Мы гордимся тем, что наша страна, Республика Казахстан, выбрана страной, где проводится Экспо-2017, которая стала первой международной выставкой, организованной в странах СНГ. Ханымдар мен мырзалар, орындарыңыздан тұруларыңызды өтінеміз. Қазақстан Республикасының мемлекеттік гимні. Yeah!
2001 жылы елбасының қолдауымен ұлттық статусын алған оқу орнымыз ұлттық зерттеу университетіне бағытталуда. Қазіргі таңда бәсекеге қабілетті жоғарғы білікті маман дайындау жолында университет ғалымдары аянбай еңбек етуде. Казахский национальный аграрный университет – главная кузница страны по подготовке специалистов для сельского хозяйства. За 25 лет суверенного развития страны наш университет, сохраняя лучшие традиции и динамично развиваясь как высшее учебное заведение современного и инновационного типа, достиг больших успехов. Оқу ордамызда бітіруші түлектерге диплом тапсыру рәсімін ашу үшін Қазақ ұлттық аграрлық университетінің бірінші проректоры, экономика ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясының академигі Тіреуов Марат Ханат Маратұлына сөз кезегін береміз. Қош еметтеріңізбен! Енді қонақ, ертең 6 шілдеде Қазақстан халқы елордамыз астананың атап сол себепті университет түлектерінің салтанатты шеруін егемен еліміздің бас қаласы Астана күніне орай өткізіп тұрмыз. Өйткені өз қолымен тұрғыздап Астана болашағымызды тірегі Алматы қаласының тұрғындарының атынан Астана қаласында ертең Астана күніне қатысып отыр. Бүгінгі салтанатты шараға еліміздегі ауыл шаруашылығымен айналысатын компания басшылары, ғылыми зерттеу институттарының басшылары, шаруашылық жетекшілері, аграрлық саланың белгілі ғалымдары, шетелдік әріптестер, университет басшылары, оқытушы профессорлар мен түлектеріміздің ата-аналарымыз қатысып отыр. Осы орайда бүгін бізге агропрессинг компаниясының бас директоры Орынбаев Азамат Жасарұлы арнайы келіп отыр. Бәсекеге қабілетті, сапалы өнімдер өндірісін ұлғайту, азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету міндеті тұр. Бұл бізге үлкен сенім мен жауапкершілікті жүктейді. Бүгін сіздер жоғары білім алған диплом иегері атанып отырсыздар. Биыл университетімізді бакалавриат бойынша 1000-нан астам студент бітіріп отыр. Бакалавр бойынша білім алған 224 студент үздік диплом иегері атанды. 19 студентіміз арнайы квота бойынша президенттік стипендиясына ұсынылған болатын. Ал магистратура бойынша 500-ден астам магистранттарымыз бітіріп отыр. 63 докторантымыз PhD докторантураны аяқтап, қазіргі кезде ғылыми жұмыстарын қорғауға дайындап отыр. Дорогие выпускники! Президент страны всегда отводит ключевую роль отечественному аграрному образованию и науке. Агропромышленного комплекса Республики Казахстан на 17-летнем деятельности университета является создание достаточных и необходимых условий для подготовки обучающихся на уровне требований новейших технологий в соответствии с развитием рынка труда и реализацией основных направлений. Наши выпускники вносят достойный вклад в развитие аграрного сектора экономики, образования и науки в стране. Мы надеемся, что именно наши выпускники пополнят ряды научно-педагогических кадров высших учебных заведений, научно-исследовательских институтов. Сегодня вы стоите на пороге новой большой жизни. Чтобы пройти по ней с честью и достоинством, вы должны в первую очередь опираться на те знания и жизненный опыт, который вы получили в стенах Казахского национального аграрного университета. Полученные за годы обучения знания являются прочной стартовой площадкой для дальнейшего профессиональной деятельности. Мы уверены, что очень скоро вы докажете, что можете Я купил на этот раз.
Құрметті бірінші ректоры Қанат Маратович және бітіруші түлектері, сәлеметсіздер ме? Гостю из Кореи, доктору наук, профессору кафедры политических наук и дипломатии Национального университета Кёнбук, Хисук Чонг. Я очень рад и приветствовать в таком торжественном мероприятии. Я искренне поздравляю вас с выпуском такого знаменитого университета. Я желаю... Ғани Майлыбаев Мырзада. Құрметті түлектер, аяулы ұстаздар, ардақты ата-аналар, бүгін сіздерді Медеу ауданының төрінде орналасқан Ұлттық аграрлық университеттің түлектеріне үздік диплом беру шарасына Ержан Жұматұлы Медеу ауданы әкімінің атынан құттықтауға келіп отқан жайымыз бар. Не тілейміз? Бүгін қарап отсақ, 1000 түлек және 500 магистр осы қара шаңырақтан жаңа ересек өмірге қадам басқалы тұр. Қарап айтатын болсақ, Қазақстанның түкпір-түкпіріне осы қара шаңырақтан алған білімін одан әрі жетілдіру үшін, одан әрі елге, жерге, ең бірінші өзінің туған жеріне пайда тигізу үшін қызмет ететін болады деп сенімдіміз. Бұл күнгі алған осы 4 жыл бойы алған білімдеріңізді елдің еңсесін көтеру үшін, Қазақстанның болашағын жарқын ету үшін жұмсайтындарыңызға кәміл сенеміз. Әрбір жас түлекке осы ата-аналарыңыздың бағып-қағып, өсіріп, жеткізіп, осындай үздік университетті бітіруге үлес қосып, сендерді аяқтандырды. Ендігі Алматыдағы бас консулдығының бірінші секретары Шуғни Яр Хусайын Мырзаға береміз. Добрый вечер, дорогие друзья и участники сегодняшней мероприятия. Уважаемый ректор, господин Телекс Исабаевич, госпожа проректора по международным связям, Таня Касимовна и уважаемые участники, сегодняшние участники, я хочу поздравить всем тем, которые сегодня получают свой многотрудный документ. Это диплома свой труд. Директора Орынбаев Азамат Жизжасарулы Мырзаға береміз. Добрый день, уважаемые друзья. Я очень хотел выразить благодарность, признательность руководству университета, то, что нам сегодня позволили выступить. Хотелось бы поздравить вас с этим днем. На этом очередном этапе взрослой жизни. И, конечно, хотелось вам пожелать, чтобы востребованность выпускников именно аграрного университета, она была всегда на высоте, одна из лучших в Казахстане. На сегодняшний день сельское хозяйство как никогда растет в Казахстане. Государством оказывается большая поддержка в виде налогов, льгот, субсидий. И я думаю, что вы, большинство из вас, сделали какое-то время назад правильный выбор, когда поступали сюда. Наша компания занимается уже молодая, 3 года, но у нас есть много садов, яблони, персики, абрикосы в Алматинской области, выращиваем скот, ангусы, МРС и лошадей. Сейчас строится завод по переработке плодовочной продукции и производству концентратов, пюре, пасты и соков. Значит, наши координаты, наша компания, нашего холдинга находятся в администрации университета. Вы можете их взять, и если у кого-то есть интерес, мы можем встретиться и обсудить
значит, перспективы вашей работы в нашей компании. Келесі сөз кезегі ғылыми зерттеу институтының директорлары, академиктеріміз Абдулла Сапарұлы мен Сейітқазы Асыл Сейітұлына береміз. Құрметті жас мамандар, алған дипломдарың құтты болсын, дипломның игілігін көріңдер. Сендер болашақ ғалымдарсыңдар, сендер болашақ елімізді басқаратын адамдарсыңдар. Еліміздің өсуіне, өркендеуіне атсалыңдар. Еліміздің мәңгілік ел болуына күш жігерлеріңді аямаңдар. Бақытты болыңдар, зор денсаулық тілеймін. Бүгін үлкен қуанышты күн, дипломдарын алып жатқан құтты болсын. Біздің ел дамып келе жатқан жас мемлекет. Сіздер өзіміздің мемлекетіміздің дамуына білімдеріңізді, көңілдеріңізді, жандарыңызды салып, үлкен үлес қосады деген үміттейміз бәріміз. Мұнда көп атана бар екен, балаларыңыздың дипломдары құтты болып, қызығын көріңіздер бәрлігіңіз. Бітіргелі отырған бір топ оқу озаттарына ерекше нұсқадағы дипломды университеттің бірінші проректоры, экономика ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясының академигі Түреев Қанат Маратұлы тапсырады. Медицина мамандығы бойынша. Орман ресурс. Душ. Өңдеу технологиясы мамандығы. Бәрекелді, қошеметтеріңіз. Келесі кезекте Жайнарбай Сарашева, Жадра Тоқтағанова. Кадирбаева, Жадра Ыдрасовна. Қатпағылова, Айтолқын Ардақ қызына. Хайвулдина Арайлым Шафик қызы. Есептеу техникасы және бағдарламалы. Арғынбаев Ғазиз. Рысқұлова Эльмира. Ибрагим Айгерим. Калмилова Динара. Динара.
ақындығы. Айбекова Салтанат. Good.